Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті қоғамның сұранысына сай келетін бәсекеге қабілетті жоғары білімді мамандар даярлайды. Еліміздегі байырғы білім ордасы саналатын қара шаңырақтан жыл сайын мыңдаған түлек үлкен өмірге қадам басады. Осы орайда университетте мансап күнін өткізу дәстүрге айналған. Статистикалық мәліметке сүйенсек, оқу орнын тәмамдаған түлектердің 80% өздері таңдаған мамандық бойынша қызмет етіп жүр. Бұл мансап күн атты бос орында жәрмекесі жылдағы дәстүрге сай салтанат жағдайда ашылды. Бұл жолғы жәрмекеге облысымызбен қатар өзгеде өңірлерден келген өкілдер бос орындарын ұсынды. Бәрінде де бір мақсат, бір мүдде. Түлектерді жұмыспен қамту болатын. Әмина Мұхамбетқалиева филология факультетінің соңғы курсында оқиды. Енді санаулы күндерден соң мемлекеттік емтихан тапсырып, мамандығы бойынша жұмысқа орналаспақ. Жұмыс берушілер университетімізге өздері келіп, яғни бос орындарын беріп, студенттерге яғни хабарласып, резюмелерін тастап кетулеріне үлкен мүмкіндік беріп тұр. Байылғы жылы бұл жоғарғы оқу орнын 2000-ға жоқ студент бітіріп шығады. Соларды 80%-дан астамы өздері қалаға мамандықтары бойынша жұмысқа орналасады. Қалған 20% түрлі себептерге байланысты басқа жұмыстарға бағытталады. Жалпы университет 8 бағыт бойынша мамандар даярлайды. Жалпы жұмысқа орналасу деңгейі қазіргі таңда бізде 80%-ға жуық құрап отыр. Жылдан жылға бұл пайыз көрсетіміз біз артуда. Батыс Қазақстан университеті әр бос орында жәрмекесінің нәтижесі туралы қорытынды жасап, жіберілген кемшіліктерді ретке келтіріп отыруды әдет айналдырған. Ұлықпан Елеу, Рүстем Ишанов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.